Едің жоқ қой енді, аппетитің бар ма қазір? Жеп жатсың ба? Осы апта шыға салып. Құдай қаласа. Сенбеймін. Өзіңше сөйтіп жоспарлап отырсың ба? Айтты ма? Кім айтты оны? Сен айттың жоқ, мен жататын шығармын деп отырмын. 11-ден артық жатқыза алмаймын. Жатқыза береді кейбіреулер, білмеймін, анализіне қарайды ғой. Анализ алған жоқ па? Мен қазір жата алмаймын. Шыдай. 5 күнге дейін. Ешкім жоқ қой қасында, қыздар болса, сөйлесіп, әңгімелесіп жататын едіңдер. Адам жоқ екен ғой жаңағы. Басқа бір кабинеттерде үш адам бар. Екі бір келіншектен, екі бір баласы бар, и бір апай. Балдарға шығатын, бірдеңе бірдеңе алатын, сондай ауруларды бірге жатқызады да, егер сенікі айта берсей. Айкөрке мен Диля шығып кетті. Даяна қалды енді, бір екі күнге тағы да қалды. 2 күн. 2 күн жатасың ба енді? Иә, суды көп ішемін. Суды іше бер, іше бер, иә, жақсы, содан кейін жақсы болады. Жақсы да, ауруханада жатыр, жақсы болып жатыр, құдай қаласа. Мыналардың дауыстары. Ау, тез тез шыққың келіп жатыр ма? Бірінші Әлиханды көргім. Әлиханды, Әлиханды бұл жерге әкелуге болмайды ғой, сосын әкелмедім ғой. Сен де кекілің қиғасың ба? Қашан қиып жүрсіңдер? Слайм жабысқан. Нең бар қиып? А, Сосын сағыз жабысқан. А, сағыз жабысқан кезде қиып па едің? Иә, сосын сіздер Түркістанға кеткен. Бұрын Түркістанға кеткен сіздер деген аяғыма слайм жабысқан. Сағыз жабысып қалды дедің ба? Әлі ол есік жабылмайды. А, жабылмайды ма? Мына кішкентай қыздың аты кім? А, Аяла. Аяла, сәлем, сәлем деші. Аяла қыз, Аяла мен Даяна қалды. Олар да енді, құдай қаласа, осы аптада шығып кететін шығар. Даяна, ар жаққа сүлгің түсіп кетті жерге, полотенцең жерде жатыр, көтеріп қойсай. Полотенцең жерде жатыр ар жақта, көтеріп қойсай жоғарыға. Шарыңды қоя, шарды қоя тұр, шар көп мына жақта әлі. Түсірмесең, ойнайтын болсаңдар, жерге түсірме, жоғарыда тұрсын. Төбеде қалай тұратын? Жабыс, иә, скотчпен жабыстырады ғой, тұрмайды ғой. Баяғы мектепте жабыстыратын. Бар ғой. Әкеші тағы да. А. Бір апай. Бір апай пенсияға шығайын деп жатыр. А. А, біздің Даяна. Өте. Давай, жақсы сонда, кеттім, пока, пока. Аман болып тұрыңыз. Айкөрке мен Диля шығып кетті. Даяна қалды енді, бір екі күнге тағы да қалды. 2 күн. 2 күн жатасың ба енді? Иә, суды көп ішемін. Суды іше бер, іше бер, иә, жақсы, содан кейін жақсы болады. Жақсы да, ауруханада жатыр, жақсы болып жатыр, құдай қаласа. Ау, тез тез шыққың келіп жатыр ма? Бірінші Әлиханды көргім. Әлиханды, Әлиханды бұл жерге әкелуге болмайды ғой, сосын әкелмедім ғой. Сен де кекілің қиғасың ба? Қашан қиып жүрсіңдер? Слайм жабысқан. Нең бар қиып? А, Сосын сағыз жабысқан. А, сағыз жабысқан кезде қиып па едің? Иә, сосын сіздер Түркістанға кеткен. Бұрын Түркістанға кеткен сіздер деген аяғыма слайм жабысқан. Сағыз жабысып қалды дедің ба? Қайтадан ба? Ұйқысы қандай болды? Ұйқысын аша алмай жатыр. Әпше келді ғой, әпше, әпшеңе қарасаң, ә, әпшең больницадан келді ғой. Анау саған сыймай ма, дәу ма? Ау. Үлкен әпше келді ғой, әпшең. Ойбай. Түсесің ба? Соска сұрады. Соска бермеймін. Алихан. Әпшелерің келді ғой, әпшелерің. Ойбай, жапырланып жатыр. Бұзып тастаған ғой ойыншықтардың бәрін. Ой, сен сағынғаның түсінбейді ол. Ойыншықтардың бәрін лақтырып Бірақ өзі жылайды. Жүрсе, шығамыз, жүр. Жүр, ана жаққа барамыз, ана жаққа. Енді ашма деп жатыр ғой, бағанадан бері ашып жатсам. Жүр. Енді, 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 енді неғып жатыр ғой? Ұйқысынан тұрып оянып жатыр. Түсінбей қалды ғой әпшелерің келгенін. Әпшелерің келді ғой, қарашы. Айкөркем әпшең келді, Диляра әпшең келді. Йогурт сақтап кетті. Мә, Алихан. Ананы жауып қой дейді бұлардың. Жауып қойып қой дейді. Үйге жүр, үйге кірсеңдерші, үйге берсеңдерші. Далада ойнап тұрсыншы бізбен. Жаурайсыңдар ғой, сен жеңіл киініп алғансың. Да. Түстім олайдан. Несі біртүрлі болып кетті. Көзі ма? Жүр, Айкөркем, кіреміз үйге. Жүріңдер. Айкөркем де алып келген ба? Йогуртын жемей. Болды. Есікті ашамын ғой. Айкөркем келді, міне. Үйге келіп қуанып жатырмыз. Айкөркем. Қолдағы неңді алып тастады ма, катетеріңді? Айкөркем келді үйге. Ей, сұлу менің. Аңғаршы. Аңғаршы. Ей, сұлуым, сұлуым, сұлуым. Қане қолыңдағы? Ана, ата. Ауырмайды енді. Босамайды енді, құдай қаласа. Жақсы. А? Дәрі алып ішіңдер деді ма? А, ертең барып врачқа жоламын ғой. Бүгін ауырып қалдым, тұмау болып. Ертең барамын сонда ағайдан. Врачтан сұраймыз.